Эфирге дайынбыз. Қазір осылай қол ұстасып магазинге бара жатырмыз. Айбектің аузы ораза, просто мен бірдеңе аламын, сол үшін менімен бірге жүреді осылай. Кстати, алдындағы «біз араласпаймыз» деген сөзді көбісі андай шынымен түсініп қалған екен да. Мен оны по приколу айтқан болатынмын. Біз екеуміз, мен бүкіл секретімді бірінші Айбек біледі всегда, и мен де оныкін, иә. Менде вообще секрет жоқ, сенде де Ой. Секрет жоқ болсын екінші. Бопты, бұл кісі енді сондай. Неде қыздар, жігіттер, жігіттер қауымы болса, өздеріңіздің қарындастарыңызға, аналарыңызға немесе әпкелеріңізге, қызыңызға болсын, сыйлық сыйлағыңыз келіп жүрсе және де қайдан алатыныңызды таппай жүрсеңіз, мен қазір аккаунтын белгілеп кетемін. Бұндай ең әдемі оформление мен ең дәмді құлпынайлар бар, клубника в шоколаде, яғни қазіргі қыздардың 90%-ы деп айтайыншы енді, жақсы көреді, өте қатты сүйіп жейді ғой. Соның аккаунтын белгілеп кетемін. Міндет эфирден шықсам, маған осындай доставка келіп тұр. Бұны эфирға шығарып үлгермей қалыпты, өкінішке орай. Сол өзімнің қолдаушыларымнан. Міне, мынау менің ең қатты жақсы көретін японский десертім, моти деп аталады. Мен бұл жерден негізінде 3-4 қана дәмін татып көрген екенмін. Бұл жақта маған таныс емес қанша дәмі бар, қараңыздаршы. Всегда мен не ұнатамын, сол нәрсені жіберіп жүреді.